Баршаңызға қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін каналымда жұмсақ болып шығатын пицца дайындайтын боламыз. Видеоның соңына дейін толық көру үшін менің каналыма тіркеліп, қоңырау шаңын басып, пікір қалдырып, лайк басып қоюды ұмытпаңыз. Ең алдымен апарасын дайындап аламыз. Жылы сүтке жылы су құямыз. Қант саламыз. Және ашытқыны саламыз. Жақсылап араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін 10 минутқа қоямыз. Он минуттан кейін електен өткізілген ұнға бір жұмыртқа және зәйтүн майын құямыз. Тұз саламыз. Және дайын болған апарамызды қамырымызға, ұнымызға құйып, жақсылап қолымызбен қамыр дайындаймыз. Жақсылап қолымызбен жақсылап қамыр дайындаймыз. Қамыр өте жұмсақ болып шығады. Барлық қажетті ингредиенттерді төменге описание бөліміне жазып қоятын боламын. Мінекей, қамырымыз дайын болды. Бетін пищевой пленкамен орап, жылы жерге 35-40 минутқа қойып қоямыз. Яғни қамырымыз ашығанша жылы жерге қоямыз. Келесіде соусын дайындайтын боламыз. Помидорды турап, ыдысқа салып, отқа қоямыз. Араластырып тұрамыз. Бір тісше сарымсақты турап саламыз. Тұз саламыз. Және бұрыш және міндетті түрде базилик саламыз. Яғни соустың дәмді болуы, ерекшелігі осы базиликке байланысты. Міндетті түрде базилик приправасын қолданыңыздар. Жақсылап ақырын отта астын ақырын қойып, осылай қозғаймыз. Соусымызды оттан алып, блендермен жақсылап еземіз. Неге соусымыз дайын? Енді ашып, осылай көтеріліп ашып тұрған қамырымызды бөліктерге бөлетін боламыз. Яғни бұл қамырдан 1-4 пицца дайындайтын боламыз. Қамырымызды 4-ке бөліп алдық. Жақсылап қолымызбен
осылай дөңгелек пішінге келтіріп шығамыз. Мінекей 4 бөлікке бөліп алдық. Енді қамырларымызды шетінен біртіндеп қолымызбен жаямыз. Ешқандай оқтаудың көмегінсіз қолмен оңай жақсы жайылады. Қолдың көмегімен жақсылап, осылай шетінен кішкене баса отырып, жақсылап қолымызбен қамырды дайындап шығамыз. Мінекей қамырымызды әдемілеп дөңгелек пішінге келтіріп, жақсылап жайып алдық. Енді мен моцарелла сырын қолданамын. Комо немесе моцарелла сырын қолдансаңыздар болады. Яғни тез еритін сырды қолданамыз. Пиццамыздың қамырының бетіне жақсылап соусын жағып шығамыз. Соусымызды жағып алдық. Келесі бетіне аздаған кішкене сырды сеуіп шығамыз, және де шұжығымызды бетіне жайғастырып шығамыз. Яғни мен екі түрлі пицца дайындайтын боламын. Бірі шұжықпен, екіншісі піскен етпен жасайтын боламын. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша начинкаларын салсаңыздар болады. Яғни саңырауқұлақпен немесе тауық етін қолдансаңыздар болады. Яғни өз еріктеріңізге қарай жасай берсеңіздер болады. Пешімізді алдын ала қыздырып қоямыз. Қызып тұрған пеште 150-180 градустың аралығында пиццамызды пісіріп алатын боламыз. Пиццамыз піскеннен кейін бетіне сырды барлығын толықтай салып шығамыз да, және 5 минутқа саламыз. Мінекей енді толықтай пиццамыз дайын болды. Қамыры да өте жұмсақ, жақсы, дәмі өте дәмді болып шығады. Осылай кесіп, ұсына берсеңіздер болады. Мінекей өте дәмді пицца болып шығады. Сіздер де жасап, дайындап көріңіздер. Дәл осы рецептпен жасап көрсеңіздер, өкінбейсіздер. Мінекей достар, сіздер де жасап, дайындап көріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын. Және видеом ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, пікір қалдырып, лайк басып қоюды да ұмытпаңыз.